шетелден бірер ақпар германияның бір бөлігінде қалың қар мен көктайғақтан көлі қатынасы қиындат. елдің оңтүстігінде қыс түскелі ойыздар кешігіп тіпті олардың кейбірі жолға шықпаған ал мюнхен аймағында жаппай шектеулер әлі жалғасып жатыр мұндағы әуежайларда талай ұшақ көкке көтерілген жоқ жолаушыларға авиациялық терминалдарға бармау туралы кеңес беріп отыр айта кеткен жөн өткен апта соңында баварияда қар көшкініне байланысты рождестволық базарлар жабылып барлық рейстер кейінге шегерілген футбол матчы өтпей қалды